Так, сәлем сіздер ме, балалар қалдарың қалай? Ол келесі сабағымызды бастаймыз, ол келесі сабағымыз балалар жаңа өткен тақырыптарға есептер шығарамыз, иә? Есептер шығарып көрсетемін енді қазір. Так, дайын есептер бар бұл файлда. Файлға жазған міне осыдан есептер шығарып көрсетемін балалар. Есептер шығармас бұрын ең алдымен бір осы жаңағы біз негізі агрегаттық күйдегі өзгеруін байланыстың бәрін өттік қой. Мысалы не өттік біз? Қатты затты қыздырдық, одан кейін балқыттық, сұйық айналдық, оны қыздырдық, оны буға айналдырдық, иә? Осы процестердің вот графигін көрсетейін мен сендерге, да? Есеп шығарғанда ол керек болады. Вот жаңағы координаттар өсіне сызамыз кәдімгідей. Мына жағы температура болсын. Вот ең алдымен бізге бір қатты зат берілді. Белгілі бір температура, да? Бірақ ол температура оның балқыту температурасы емес. Біз оны балқытуымыз керек. Балқыту үшін оны қыздырамыз, да? Мына температура оның балқыту температурасы. Мынау алғашқы температурасы. Балқыту температурасына келді, енді ол қайтеді. Енді ол балқиды. Пока балқып біткенше оның температурасы өзгермейді. Балқып бітті. Одан кейін енді оны қайтеміз. Қыздыра берсек ары қарай ол қайнау температурасына дейін қызады, ол сұйық қалды, да? Вот мына температура ол оның қайнау температурасы. Қайнау температура. Вот қайнау температурасында мына жерде булану процесі басталды. Булану процесі мына жерге дейін жүрді. Вот мына жерде булану бітті. Қатты зат қызды, қатты зат балқыды, сұйық қайналды, сұйық қызды, сұйық буланды. Енді ары қарай оны қыздыра беретін болсаң, ол процесс ары қарай жүре береді бейтіп, да? Бірақ жүре береді. Бірақ біз енді оны тоқтатамыз. Кері жүргізейік біз, вот кері. Вот. Мына жерден бұл жерде бу салқындады, да? Одан кейін қайтады. Бұл салқындағаннан кейін қайнау температураға жеткеннен кейін ол конденсацияланады. Мынаның ұзындықтары бірдей болады. Конденсацияланды. Конденсацияланып сұйық қайланды, сұйықтан ол температурасы төмен қарай түседі. Ол сұйық салқындады. Ол жаңағы балқу температурасына дейін келді. Одан кейін ол қатаяды, қатады. Вот мына жерде ол қатты затқа айналды. Енді ол алғашқы температурасына барды. Көрдің бе? Вот мына жерін егер бүйтіп қойсақ біз міне. Мынау жаңа уақыт. Уақытты біз тау ретімен белгілейміз деп келістік қой. Тау ретімен. Вот міне процестер, көрдің бе? Мынау немене? Вот енді неме жасап көруге. Мынау қайнап булану, мынау конденсациялану. Міне бір отырған тұрақты температура. Мынау балқу, мынау және қатаю. Мынау қатты заттың қызуы, мынау қатты заттың салқындауы. Мынау сұйықтың қызуы, мынау сұйықтың салқындауы. Міне бір буға байланысты. Бұл жерде біз есеп шығармаймыз, бұлдың несіне байланысты. Сонда енді қарап көрсең, мына жақтағы процестерде онда ол бізден жылуды алады, бізден сұрайды бұл. Біз қыздырамыз, біз жылу береміз. Ал мына жағындағы процесте ол керісінше ол бізге жылу береді. Енді сен қарап көр мысалы, мына жерде қатты затты қыздырғанға қанша жылуды сен берсең, қатты зат салқындағанда сонша жылуды саған береді. Мына жерде мысалы, мынаны айтпай қояйық, мына жерде сұйық булыға айналғанда сенен қанша жылу сұраса, бұл конденсацияланғанда ол саған сонша жылу береді. Түсінікті ме? Вот осындай жаңа процесстер жүрледі екен, иә? Енді осы есепке байланысты вот давайте 4-ші файлдың 3-ші есебін шығарып көреміз. 4-ші файл 3-ші есеп. Төртінші файлдың 3-ші есебінде балалар былай дейді. Массасы 200 грамм. Массасы 200 грамм. 200 грамм. 100 градустағы су буын. Но та бірде ақ қояйын енді. 100 градустағы су буын 40
градустағы суға айналдырса, дейді, Т2 40 градустағы. 40 градустағы суға айналдырғанда қанша жылу бөлінеді дейді. Q. Вот көрдің бе міне? Міне, бұл берілген 200 грамм, о кезде оның температурасы 100 градус. 100 градус дегеніміз как раз судың қайнау температурасы дейді. Одан кейін оны қайтеді. Ол жаңаға 40 градустағы суға айналу керек. Вот енді мына графиктің қай жеріне сәйкес келеді дегенде, ол точно мына жерге сәйкес келеді, міне көрдің бе? Міне, міне жерде ол 100 градустағы, бұл 100 градустағы суға айналады. Содан кейін ол 40 градусқа түсу керек төмен қарай. Сонда ол бізге жылу береді, да? Бірінші сонда бізге беретін жылуы ол неден тұрады дегенде, жаңаға конденсацияланғандағы жылуға. R көбейтілген M. Сонда былай ойламаңдар, мысалы балалар. Кейбіреу бүйтіп ойлайды. Но R M это буланғанда алатын жылу. R дегеніміз меншікті булану жылуы. Ал конденсацияланғанда формула басқаша болу керек. Менді шықты конденсациялану жылу деген ондай понятие жоқ. Ол просто simplify дейсің бұл. Мынау буланғанда қанша жылу аласың болса бізде, ну, есеп керісінше болып тұр ғой. Ол сонша жылу есептеп аласың да, ол бізге береді деп айтасыз. Просто R мен R мен есептесің. Как будто сен бір жерде жаңағы массасы M су буланып жатқанда қанша жылу кетеді, соны тауып аласың. Сосын кейін ол бізге берген жылу болады. Мынау сонда қайтты. RM ол жаңаға конденсацияланды. 100 градустағы бу конденсацияланып, 100 градустағы суға айналды. Теперь 100 градустағы су қайтып өрегенді 40 градусқа дейін салқындау керек. Плюс СМ, ну, дельта. Енді орнына сандар қояйық. R 2.3 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі. Көбейтеміз 200 грамм дегенің ол 0.2 килограмм. Қосамыз 4200 меншікті жылу сыйымдылығы судың 4200. Массасы 0.2. Температурасы неше ол? 100-ден 40-қа дейін, да? Мен оны жазып қойдым. 100 минус 40 деп. То есть ол 60 болады. Разницасы, да? Тең болады. Ну, есептеп шығаратын болсаңдар, бұның жауабы балалар, иә. 0.5 мегаджоул дейді. То есть 0.5 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі джоул. Немесе 0.5 мегаджоул болады. Вот осылай қарай шығарады екеміз, иә. Енді кейбір балаларда мынандай қиыншылық туады енді балалар. Математикасында көріп жүрген практикада. Вот мына жерде мысалы міне 2.3 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі көбейтілген 0.2. Міне жерде 4200 көбейтілген 0.2 көбейтілген 60. Сосын оны отырамыз сізге. Қалай істейміз? Міне жерде 10-ның 6 дәрежесі бар, әлі жерде 10-ның 6 дәрежесі жоқ. Сондықтан оны істеу үшін былай істейсің бала. Но енді көрсетейін. 2.3 0.2 мен көбейтсең 0.46 шығады ғой деймін, иә, 0.46. Көбейтеміз 10-ның 6 дәрежесі. Вот. Плюс. Енді мынаны 10-ның 6 дәрежесіне айналдыру керек. Сондықтан мынаны не істейміз? Мынаны 0.42 деп бүйтіп жазып аласың. 0.42 көбейтілгесін 10-ның 4 дәрежесі. Сонда 4200 болады. Көбейтесің 0.2. Көбейтесің анау неше болады? Анау 60 па? 60 дегеніміз 0.6 көбейтілген 10-ның 0.6 көбейтілген 10-ның 2 дәрежесі. Сонда мынау міне 0.42-ні көбейтесің 0.2-мен, 0.6-мен көбейтесің, ал мында 10-ның 4 дәрежесі, 10-ның 2 дәрежесі, 10-ның 6 дәрежесі болады. Сонда міне жерде 10-ның 6 дәрежесін жақшан сыртына шығарсаң, ішінде 0.46, сосын кейін анадарды көбейтесің ғой, 0.42 көбейтесің 0.2 көбейтесің 0.6 деп. Вот осылай қарай шығарасың, көрдің бе? Бұл саған математикалық есептеуіне көмек көрсетіп жатқан көмегім балалар, иә? Вот осылай қарай есептейсің. Так, келесі есебіміз балалар, ол 5-ші есеп, 4-ші файлдың 5-ші есебі.
Так, мынаны енді өшіріп тастаймын мен, да? Ол сендерде бар. Так, келесі сесеміз балалар, 4-ші файлдың 5-ші есебі. 4-ші файлдың 5-ші есебі. Бұнда үші жұлдызшасы бар, неге екенін білмеймін. Жұлдызшасы бар есеп екен. Я балалар. Так, бұл есепті былай дейді. 5-і 50 грамм спирт жанғанда дейді. М сапа спирт жақпайық. 50 грамм. 50 грамм спирт жанғанда бөлінетін энергия мен дейді. Моль градус температурада қанша суды буға айналдыруға болады дейді. Та бір, ну давайте моль градус деп қояйық. Моль градустағы суды. Моль градуста қанша суды буға айналдыруға болады дейді. Қанша суды деген сөз, судың массасын тап деп тұр ғой балалар. Я, м су. Так. Бірінші енді балалар, я, вот жылуды қайдан алатын ол түсінікті ол, спирттен алады, да? Пайдалы әсер коэффициент туралы әңгіме жоқ, значит, ол 100% дегіз. Спирт жанғандағы бөлінген жылу, барлығы ол жаңаға, мына процестерге кетеді. Вот мына жерге жазып қоямын. Спирт жанғанда бөлінетін жылу Q, спирт көбейтілген M, спирт. Вот. 100% өйткені пайдалы әсер коэффициент 100% ештеңе айтылмаған. Қандай процестер болады дегенде, вот бізде 0 градустағы қанша суды буға айналдыруға болады? 0 градустағы су. 0 градустағы суды буға айналдыру үшін оны қайнату керек қой. Қайнату үшін қайтеміз біз? 100 градуста қайнайды су, солай ма? 100 градусқа дейін қыздыру керек. Сонда С су, М су, дельта Т деп қояйық. 0 градустан 100 градусқа дейін ыстық суды. Теперь ол сығанан кейін қайнайды, қайнағаннан кейін буланады теперь. R көбейтілген M С. Енді осы M сыны жақшаны сыртына шығарамыз. Сосын кейін ананы бөлеміз, да? Q С П көбейтілген M С П спирт деген сөз ғой. Ноем сыжақшан сыртына шығарғамыз сысы, көбейтілген дельта Т қосылған R тен орнына сандарды қояқ. Так. Спирттің меншікті жану жылуы 26 мегаджоул дейді. 26 мега десе 16 дәрежесі. 26 көбейтілген 16 дәрежесі. Спирттің массасы 50 грамм. 50 грамм дегеніміз 0,05 килограмм болады. Қымызға келтірген, да? Судың меншікті жылу сыйымдылығы 4200. 4200 көбейтеміз. Дельта Т 0-ден 100 градусқа дейін десе, значит, ол айырмасы 100 градус болады. Плюс R дегеніміз 2,3 көбейтілген 10-6 дәрежесі. Вот жаңағы оның алты дәрежесі. Вот мына жерде балалар болды көбінде шатасады, да? Вот мына жерде. Не істеймін маған? Мынау оның алты дәрежесі тұр. Но мынаның оның алты дәрежесі түрінде жаз. Мына өрнекті оның алты дәрежесі түрінде жазу үшін қайтеміз. Мынау оның екі дәрежесі, мынау сонда 0,42 көбейтілген 10-6 дәрежесі болады ғой мынаны жазған. Иә? 0,42. Мынау 10-4 дәрежесі, 0,42 10-4 дәрежесі, мынау 1 көбейтілген 10-2 дәрежесі. 0,42 10-6 дәрежесі. Енді ары қарай есептейік. Үстінде 26. Мен анау сандарды көбейтім келіп тұрғаным 26,05 көбейтілген 10-6 дәрежесі. Мен 10-6 дәрежеден қысқартқанын көрсеттім деп тұр сендерге. Так, мына жерде неше? 0,42 10-6 дәрежесі, мында 2,3. 2,3-ке қосамыз 0,42-ні. 2,72, да? 2,72
72 көбейтілген 10-ның алты дәрежесі. 10-ның алты дәрежесі қысқарады ма? Көрдің бе? Осы жерден кетіп қалады, осылай шығарады. Сонда бұны есептегенде бұл жауабы 0476 килограмм дейді. 0476 килограмм. Килограмм немесе 476 грамм. Вот осылай шығады. Түсінікті ме балалар? Вот бұл есепті осылай шығару керек. Так, келесі есеп балалар, 10-шы есеп. 10-шы есеп. Төртінші файлдың 10-шы есебі. Так, 4-ші файлдың 10-ші есебінде былай берген бала. Қуаты 600 ватт. Электроплитаның көмегімен дейді. Электроплитаның қуаты 600 ватт. 600 ватт электроплитаның көмегімен 35 минут уақытта дейді. Бұл жерде уақытты тау мен белгілеп қояйын. 35 минут. 35 минут уақытта 20 градустағы 2 литр суды дейді. 20 градустағы табыр. 20 градустағы 2 литр суды LV су 2 литр. 2 литр суды 100 градусқа дейін қыздырып дейді. Т2 100 градусқа дейін қыздырып. 100 градусқа дейін қыздырып. Оның 200 грамын буға айналдырды дейді. Оның 200 грамын буға айналдырды. Сонда М бу ол 200 грам. 200 грам буға айналдырды. Электроплитаның пайдалы әсер коэффициентін тап. Вот электроплитаның пайдалы әсер коэффициентін табу керек. Вот так. Есептің берілген осы екен, я қазір қайта бір айтамын сіз. Так, бір жалпылама түсінетін болсақ, балалар, айтау. Қыздырамыз, қайнатамыз, буландырамыз бірдемені істеп атырмыз. Оған кететін жылуды қайдан аламыз дегенде біз электроплитадан аламыз. Электроплитаны тоққа жалғаймыз, сол тоқтан энергия алады. Сол жылу береді, сол жылумен жаңағы әрекеттерді жасаймыз. Қыздырамыз, буландырамыз, и так далее, и так далее. Сонда оның пайдалы әсер коэффициенті. Пайдалы әсер коэффициенті табылатын мынандай формула бар. Осы жерден қайтадан айтуға тура келеді. Вот көбінде балалар жаңағы мен жерде екі нәрсе тұр, көрдің бе? Электроплита, электр тоғының жұмысы, сосын жылу Q, ол да жұмысы. Қайсысы пайдалы, қайсысы толық екені белгісіз болып тұр. Сондықтан қайту керек дегенде мынандай мен немене құрдым мысал балалар. Но шаблон дейміз бе, не деп айтамыз? Былай істейміз міне. Үшін деген қазақша жақсы сөйлейтін бала болса біледі, үшін. Үшін для того, чтобы дейсіз, да? Вот. Для того, чтобы... Вот не істеу үшін, не істеу керек. Мысал, сен жерді қарайық мысал. Суды ысыту үшін плитаны қосамыз ба? Жоқ, әлде плитаны қосу үшін суды ысытамыз ба? Бұл жақсылап қазақша түсінетін бала болса, бұл түсінеді. Е? Естественно, суды ысыту үшін плитаны қосады. Сонда үшін деген сөздің алдындағысы ол пайдалы болады. А пайдалы. Ал үшін сөздің соңындағысы ол ал толық. Бұл туралы неге не написано? Ішке жерде жазылған жоқ. Ол я придумаю. Менің патентіме жаңағы шаблоным сондай да. Қазақша жақсы түсінетін. Но қазақша шалап шықты сөйтін бала бұл соны оған бәрібір түсінбейді. Сонда суды ысытып, мына жерде біз суды не істейміз жаңа? Суды 20 градустан 100 градусқа дейін ысытамыз біз суды, да? Одан кейін ол суды толығымен емес, оның тек қана
200 gramın gene buğ aynaldıramız. O apaydalı. Al atoğluğumuz canağı otun canğında bölünetmiş. Sonuçta paydanın sel koefisiyentin formülasını сразу yüzdüm. Üstünde A paydalı bölümüz atoğlukka da. A paydalığa birinci nemere gerek bu? Mertinin kaytadan okusak bitet canı. 20 градустағы 2 литр суды 100 градусқа дейін қыздырып, 100 градусқа дейін қыздырамыз. Но 2 литр су 12 килограмм болады. Соңында қазір қайта тоқтап айтамын. 2 килограмм болады. Сондықтан біз бүйтіп жазамыз, да? С су М су мы дельта Т деп қояйын, иә? 2 литр суды толығымен 100 градусқа дейін қыздырдық. От бұрқылдап қайнай бастады. Теперь оның қайнап бәрі таусылып біткенге дейін тоспаймыз. Біз оның 200 граммын ғана буға айналдыруымыз керек. Қалғаны пушка остается. Сондықтан енді қайтем мен жерде. R көбейтілген M бу буға кеткен масса ғана. Бөлеміз астында А толығымыз неме? Бұл N қуатты көбейтеміз оған кеткен уақыт. Жұмыс істегеніміз қуатты уақытқа көбейтеді. Боты болды енді бар жағасымды көрдің ме? Енді орнына қоямыз боттағы. Сасуым 4200. Масса судың 2 литр суы 2 килограмм дедім. Дельта тысы 20-дан, но жазық бай 100-ден азайтамыз 20-ні, да? 100 градустан азайтамыз 20-ні азайтамыз. Қосамыз ер. Жаңа 2.10-3 көбейтілген 16 дәрежесі. Көбейтеміз бұдың массасы. Бұдың массасы 200 грамм. То есть 0.02 килограмм. Астына жазамыз. Қуаты 600 ватт. Уақыты 35 минут дейді. Қыбыжыда уақыт секунд болу керек. Да? 35 минутты көбейтеміз 60-қа сонда секунд болады. Но бұның бәрін енді есептесіңдер, маған сендер, балалар жауабы 0.09 шығады. Жуық шамамен наверное. Немесе ол 90% деген сөз. Вот мына жауап осындай болады. Жаңа бір нәрсені айттым ғой балалар. Мен айта кетейін бір нәрсені деп. Мысалы, мына жерде 2 литр суды қайтып массасын таптың деп. Егер сен бүйтіп жазсаң, вот міне 2 литр тең 2 килограмм деп бүйтіп жазсаң. Ну енді басыңды кесіп алады деп айтпайын. Көп мұғалімдер бұл жерден үлкен қателік табады. Придираться етеді, короче. Сен көлемді массаға теңестірдің. Бұл қайдан болады деп. Әрине болмайды ол. Не істейсің сен? Так, массаны табу үшін қайтып жүр балалар. Массаны табу үшін тығыздықпен көлемді көбейтеді. От судың тығыздығын біз білеміз, ол 1000. Көлемді метр кубпен аламыз. Көлем 2 литр дегенде литрді метр кубқа айналдыру үшін шо оның минус 3 дәрежесімен көбейтеді. Сонда ол шығады, мінекеу кетеді. 2 литр суын 2 килограмм болып тұрған себеп осы. Сондықтан сен есеп шығарған кезде егер су десе, пускай ала бер. 5 литр суын 5 килограмм деп. Но енді басқа сұйық болса олай болмайды, мысалы балалар. Мысалы май 5 литр майын 5 килограмм болмайды. Ол одан жеңіл болады. Өйткені майдың тығыздығы неше? 800 бе 900 килограмм метр. Ол одан аз болады. Түсінікті ғой, е балалар. Біздің сонда балалар осы сабақтан жаңағы шығаратын есептеріміз бітті. Үйге мынандай есептер шығарасыңдар. Қай жерге жазамын? Мына жерге жазайын. Үйге деп қояйын. Иә. Үйге ол енді менің мектебімнің балаларына, сендерге ол мүмкін емес, өйткені пайда сендерге бармайды ғой. Үйге 4-ші файл 268 268-ші есептер. Вот үйге, ана 4-ші файлдан 268-ші есептер бар. Иә? Сонымен біздің бұл сабағымызды осымен аяқталды. Назарларыңа көп рахмет. Сау, сәлемет болыңдар.